Жеке басында әр түрлі банктен 5 бірдей картасы бар адамның ақша аударымдары мен төлемдері тексеріледі. Бұл туралы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі ашық порталында жариялаған құжатта жазылған. Олардың ақша аударымдарына да шектеу қойылмақ, яғни енді айына тек 3 рет 100 мың теңгеге дейін төлем жасауға болады. Ал бірнеше банк картасын пайдаланатын азаматтардан қандай да бір күдікті төлем анықталса, қаражаттың қайдан түскені жан-жақты тексеріледі. Бұл есірткі саудасымен өзге де заңсыз ақша айналымының алдын алу үшін қабылданған шара.